Қызылорда облысында 42 дәрігер маман жетіспейді. Осы күрделі мәселені шешу мақсатында облыстық медициналық орталықта оқу орталығы ашылды. Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінің негізінде болашақ дәрігерлер енді осы жерде дайындалады. Жоғарғы оқу орындарын бітірген жергілікті жас мамандар интернатура, магистратура бойынша дәріс алып, біліктіліктерін көтереді. Бұл облыс әкімдігінің тікелей қолдауымен жүзеге асырылды. Жалғыз Асфендияров университеті емес, қазіргі таңда бізде мынау Ақтөбе медициналық университеті, Қарағанды облысындағы, сол аяқтағы өзіміздің қызылордалық балаларымыз, қыздарымыз осы жерде тәжірибені өтуге ұсыныс жасап жатыр. Әрине, бұл енді біздің орталық бүкіл Қызылорда облысына дайындайтын мамандарды дайындап, солардың біліктілігін арттыратын орталықтардың бірі болады деп ойлаймыз.